Мен Тұрсынбек Нұрболдың қабылдауы Жетісу облыстық физиопульмология орталығының пульмология бөлімінде пульмолог дәрігер болып жұмыс атқарып жүрмін. Пульмология бөлімшесі тыныс алу ағзаларының ауруларымен ауыратын пациенттерге тегін медициналық көмектің кепілдік берілген көлемі және міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру шеңберінде мамандандырылған медициналық көмек көрсетеді. Бөлімшеде тыныс алу жүйесінің әртүрлі ауруларымен бар пациенттерді диагностикалау, емдеу және бақылау жүргізіледі. Оның ішінде созылмалы обструктивті өкпе ауруы, бронх демікпесі, пневмониялар, өкпенің интерстициалдық аурулары, бронхоэктаза ауруы, тыныс жеткіліксіздігі және тыныс алу жүйесінің басқа да аурулары. Пациенттерге келесі қызмет түрлері қолжетімді: пульмонолог дәрігердің кеңесі, консультациясы, зертханалық және аспаптық зерттеу әдістері, стационарлық ем, дәрі-дәрмекпен емдеуді тағайындау және түзету, медициналық көрсетілімдер бойынша оттегімен емдеу, динамикалық бақылау және созылмалы аурулардың асқынуының алдын алу, тегін медициналық көмек көлемінде аясында әлеуметтік маңызы бар аурулар мен шұғыл емдеу қажет ететін жағдайлар кезінде медициналық көмек көрсетіледі. Міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру шеңберінде пациенттер мамандандырылған консультативтік диагностикалық көмекке, жоспарлы госпитализацияға және медициналық көрсетілімдерге байланысты қажетті емге қол жеткізе алады. Пульмонология бөлімшесінің негізгі міндеті тыныс алу ағзаларының ауруларын уақытылы анықтау, тиімді емдеу, асқынулардың алдын алу және пациенттердің өмір сүру сапасын жақсарту. Өкпе саулығын сақтаңыз. Жөтел ентігу және тыныс алу жүйесі ауруларының басқа да белгілері пайда болған жағдайда дәрігерге уақытылы қаралыңыз.